Қайырлы күн, оқушылар. Мен Қарағанды облысы Балқаш қаласы Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 7 мектеп гимназиясы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің бастауыш сынып мұғалімі Карабалина Маржан Қуанышевнамын. Бүгінгі әдебиеттік оқу сабағымыздың тақырыбы алғашқы ұстаз. Сабақтың мақсаты шығарманың тақырыбын анықтау және негізгі ойды білдіріп тұрған мәтін бөлігін, сөйлемді табу. Өз ойы мен сезімін көркем бейнелі сөздерді қолдана отырып жеткізу. Сен дереккөздерден ақпараттарды табасың және сызбаға түсіресің. Алдымен сабағымызды бастамас бұрын ойымызды жинақтап алайық. Қане бәріміз бірге оқиықшы. Қазақ тілім, өз тілім, ана тілім, Абай Мұхтар сөйлеген дана тілім, қастерлейді ұл қызың мәңгі сені, болашағым, бақытым, ана тілім. Біз енді сабағымызды бастаймыз. Балалар, ел балалар оқылық өлеңін естеріңе түсіріңдерші. Оны кім жазған? Авторды есімізге түсіру үшін сөз жұмбақты шешуіміз қажет. Ол үшін оқулықтың 49 бетінде берілген өлең жолдарындағы көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, өлең жолдарды дұрыс оқыңдар. Тапқан сөздерімізді сөз жұмбақтың тор көздеріне орналастырамыз. Қане балалар, тексеріп көрейікші. Өлеңнің авторы кім болды екен? Дұрыс айтасыңдар. Ендеше бүгінгі өлеңіміз Ыбырай атамызға арналған екен. Өлеңнің авторы Ғафу Қайырбеков. Ол кісі 1928 жылы 15 тамызда Қостанай облысы Торғай қаласында дүниеге келген. Жазушы, ақын. 20 жасынан бастап өлең жаза бастаған. Өлеңдері, шығармалары, повестері бар. Орыс жазушыларының шығармаларын аударған. Ғафу Қайырбековтың өлеңін қане бәріміз бірге оқиықшы. Алғашқы қоңырау. Қағылды зор қоңырау, күмбірледі, аралап айлық жерді, күндік жерді, ілесіп сол қоңырау үніменен қазақтың даласына білім келді. Кім қаққан, аты жөні кім қоңыраушының, даланың дүбірлеткен қойнау шыңын, қалың ел, қара қазан, сарбаланың қашанғы арын қамын ойлаушы кім. Сол сұрақ қоңырауға қосып үнін, бар қазақ аспанында ұшты бүгін. Ыбырай, Ыбырай деген жалғыз есім, туған жер таза ауасын, құшты қырын. Ыбырай атамыздың өмірін есімізге түсіріп көрейікші. Ыбырай атамыз 1841 жылы Қостанай қаласында дүниеге келген. 1889 жылы қайтыс болған. Ағартушы ұстаз, ақын, жазушы, аудармашы, фольклоршы. 1864 жылы мектеп ашқан. Ең алғашқы оқулықтың авторы. Әке мен бала, салақтық, таза бұлақ, баланың айласы, кел балалар оқылық атты шығармалары бар. Оқу құралдары қазақ хрестоматиясы, қазақтарға орыс тілін үйретудің бастауыш құралы. Балалар, алғашқы қоңырау дегенде көз алдыларыңа не елестейді? Ойланып көріңдерші. Дұрыс айтасыңдар. Алғашқы қоңырау деген кезде көз алдымызға 1 қыркүйек күні, әнұран, гүлдер, мектебіміз, оқу, білім күні, сыныбымыз және ұстазымыз көз алдымызға елестейді. Балалар, осы тапсырманы орындап,
көркем, әдемі жазып жекеге жібереміз. Сабағымызды пысықтау мақсатында Ыбырай Алтынсариннің кез келген өлеңін жаттап аламыз. Назар аударғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.